Ауыл аймақтарды түлету, түрлендіру ауыл әкімдерінің тікелей жұмысы. Бүгінде алыстағы ағайынның жағдайы жақсы деуге келмейді. Өйткені түйінін тарқамаған проблема өте көп. Әсіресе жол сапасы, әлі күнге дейін интернет тапшылығы, ауыз су мен жарық тағысын тағы. Сондықтан форумда сөз алған Жасұлан Бейсенбиев ауыл әкімдеріне бірнеше міндеттерді жүктеді. Әрі президент жолдауында жүктеген тапсырмалардың орындалу барысында тілге тиек етті. Құрметті округ әкімдері, сіздерді ауыл тұрғындарын еңбекке үндеуге, елдегі еңбектің берекесін арттырып, көркін қыздыруға, ауыл шаруашылығын дамытуға сүбелі үлес қосады деген сенімді білдіргім келеді. Ауыл азаматтардың табысын арттыруда маңызды міндет, өйткені қазір азық-түлік пен ай сайынғы коммуналдық қызметтің бағасы ұшып тұр. Ал бұл зейнеткерлер мен әлеуметтік осал топтағы азаматтар үшін айтарлықтай шығын. Мәселен, былтыр халықтың табысын арттыру үшін 1,5 миллиард қаржы бөлінген. Сондықтан бөлінген қаржы оңды-солды шашылмай тікелей ел игілігіне жұмсалуы тиіс, деді Элдар Жұмағазиев. Ең басты міндет қазіргі халықтың табысын көтеру. Халықтың табысын көтеруіне байланысты бірден бір бағдарлама, бұл ауыл аманаты бағдарламасы, осыған байланысты сұрақтар көп болды. Атырау облысына байланысты 1,5 миллиард теңге несие ретінде былтыр берілген. Халықтың табысын көтеруге байланысты, соған байланысты кемшіліктерін, артық тұстарын қандай деңгейде жақсартуға болатынына жөнінде біз айтып өттік. Батыс Қазақстан облысынан сарапшылар да келіп өзінің ойларымен бөлісіп жатыр. Халықтың табысын арттыру жөнінде келетін болсақ, жаңада Батыс Қазақстанның осы форум барысында өкілдері келіп Батыс Қазақстан облысынан өздерінің тәжірибелерін айтты. Кооперативтер құру арқылы жалпы жұмысты ілгері қарай жүргізу ол жақта өте қатты дамыған екен. Енді алдағы уақытта да біздің осы Атырау облысы бойынша елді мекенде де болсын, үлкен ауылдарда болсын, осы жобалар ары қарай сол тәжірибенің барысында жүзеге асса құбағып деп есептейміз. Ауыл әкімдерін халық сайлаған соң сәйкесінше елдің үмітін ақтау шенеуніктердің басты жұмысы. Аслан Мәлгі, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.